Бүгін 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Бұл мереке Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 1996 жылғы жарлығы бойынша жыл сайын кең көлемде аталып өтеді. 130-дан астам ұлт пен ұлысты ұйыстырып отырған мемлекет үшін мерекенің орны ерекше. Көптеген ұлт пен ұлыстардың ортақ шаңырағына айналған байтақ Қазақстан бейбітшілік пен келісім арқылы әлемге үлгі. Ел иесі, жер иесі саналатын қазақ халқы алмағайып замандарда шартараптан бас сауғалап тағдыр тәлкегімен босып келген жұртты бөле жармай бауырына басты. Осылайша қазақ халқының даналығы, кеңдігі мен сыйластығы әлеуметтік, діни және де шығу тегіне қарамай жаңа мемлекеттің барша азаматының ұйысуына себепші болды. Бүгінде бейбітсүйгіш елдің бірлігін айқақтайтын ұлы мейрам әр өңірде тойланады.